Прирост за сутки довольно значительный, это 18 030 человек, этому мы несказанно рады. Соңғы тәулікті республикада 18 000-нен артық кіші вакцина ясатқан. Бүгіннен тағын бір сәуде өзегі Фатих Амирхан орамындағы Леруа Мерлинда да прививка қодатып бұла. Әмінә метро станциялары яндағы пунктларына кеметкенлер күннер қызу тұрғанға. 5 станциядан кеттік, шынки өледік бірнеше проблем бізді бар еді онда. Шул 4 станцияда кое без хазер колдык, шунда без бернинде проблема күрім без. Кавивак ясатырға тілеушілерге ширатқа язылырға кенеш ителер. Республикаға ол шикленген көлемді жиберлі. Яқын күнлерді Ипивак короны қайтарылырға тиеш. Препаратлар складларда соқланмай, шунда оқ вакцина ясату орынларын азатыла. Бернинде тұқарлықлар елді сәлемәтлік сақлау министр орынбасары. Шулық уақытта прививканың икінші дозысын алырға келмеушілер бар. Кажется, некоторому свое население. Койбраулер вакцинаның біріншісін ясаттым да шул жете деп соны, икіншісін ясатырға келмейлерді. Бары тек икіншісін ясатқан ұшырақтағына нәтижесі бола. Олайғына да түгіл, икінші околына алып, 15-20 күннен сұңғына иммунитет формулаша. Бұда мұхим. Вакцинадан соң антитеншіклері барлыққа келмеген кішілер оны қобаттан ясата ала. Повторная вакцинация деп атала. Бір 6 ай тиш бұрға тенефес вакцинациядан, бірінші вакцинациядан соң, екінші вакцинация. Татарстандағы ұйымдардың қойбірлері қызметкерлерін вакцина ясату бойынша Роспотребнадзор қорарында ала. Ондай предприятиелер саны 47-ге жеткен. Бұл айрым бір ұшырақларға қағыла дейлер ведомствода. Данной организации уже есть очаг. Эгер ойышма мондай корар олган икен, демек анда ковид бар. Ауру белән якыннан аралашучылар үз изоляцияга жиберле, ә калганнарга прививка ясатыла. Мобиль бригада чакыртама. Моның өчен көннәр биреме ойышма җитәкчелеге үзе хәл итә. Әлегә Роспотребнадзор кафе һәм ресторанлардан төрле эшләүгә гаризалар кабул итүдән туктады якынча 2 атнага. Аннан хәлнең ничек үзгәрүенә караячаклар. Гөлнар Сәйфетдинова, Вадим Илларионов, Яңалыклар сыр каналы. Күтілмеген қунақ күттіріп кіне интернет шілтерлеріне вәкелім жетті. Қазір бұл фильмнің барлық серияларын тайынлы ру сайтында қорап болады.